Баршаларыңызға қайырлы күн достар. Бүгін осындай өте дәмді әрі тойымды нан-қуырдақтың немесе нан палау деп те, нан-қуырдақ деп те айтып жатады. Осындай бір ерекше тамақтың жасалу жолын сынатын боламын. Ең алдымен пияздарымызды жақсылап тұрып, көбіктеп турап аламыз. Артынша сәбіздерімізді де солонка етіп, палауға турағандай, бірақ сәл кішкентай етіп, осылай тураймыз. Осылай етімізді де көбіктеп турап алған болатын. Біз қазанға аздап май құйып, қыздырып, еттерімізді салып, осылай 5-10 минуттай қуырып аламыз. Артынша көбіктеп туралған пияздарымызды салып, тағда 5-10 минут жақсылап тұрып, қуырып, бетін жауып қалдырамыз. Оның үстіне солонка етіп туралған сәбіздерімізді де салып, жақсылап тұрып, 15 минутқа қуырылғанша бетін жауып қалдырамыз. Дәміне қарай тұз, бұрыш және де бір қасық томатный паста қостым. Оны қоспасаңыздар да болады. Барлығын жақсылап тұрып, осылай қуырып, 15 минутқа бетін жауып, баяу отта осылай қуырып алатын боламыз. Ет осылай қызарғанша жақсылап тұрып қуырып алыңыздар. Осылай қуырылғаннан кейін үстіне 300 мл жылы су құямыз. Барлығын жақсылап тұрып араластырып, баяу отта ет піскенше, яғни 1 немесе 1,5 сағатқа баяу отта қалдырамыз. Әрі қарай қамырын дайындаймыз. Ең бірінші ұнымызды алып, жақсылап тұрып ыдысымызға саламыз. Мен өз мөлшерімен дайындадым. Барлық қажетті ингредиенттерді описание бөлімінде қалдырамын. Осылай ұнның үстіне су құямыз. Менде су тұзды су, суға тұз араластырып, және де үстіне бір жұмыртқа қосып, жақсылап тұрып араластырып, осылай қолыммен жұп-жұмсақ орташа тығыздықта қамыр илеп алдым. Қамыр дайын болғаннан кейін осылай тандыруға жарты сағатқа бетін жауып қалдырамыз. Жарты сағат болмаса да 15 минутқа тандыруға қалдырыңыздар. Сол кезде қамырларыңыз жұп-жұмсақ әрі тез жайылатын болады. Осылай оқтаудың көмегімен жұп-жұқа етіп жайып алдым. Енді осылай жайылған қамырды алып, пышақтың көмегімен бірнеше бөліктерге осылай бөліп алатын боламын. Қамырларымызды алып, осылай кішкентай бөліктерге бөліп алып, қызып тұрған сковородкада екі бетін жақсылап тұрып кептіріп алатын боламыз. Сковородка болмаса, селпешке немесе кез келген духовкаға осылай кептіріп алуға болады. Табаны жақсылап тұрып қыздырып, қамырды салып, екі бетін осылай 20 секундтан кейін келесі бетіне аударып, осылай кептіріп алсаңыздар болады. Осы әдіспен де осылай кептіріп көріңіздер, уақыттарыңызды экономдайсыздар, себебі өте тез дайын болады. Осылай барлығын жақсылап тұрып кептіріп алдым. Енді әрі қарай осының барлығын осылай жинақтап, бірінің үстіне бірін қойып, осылай орап алып, кеспені осылай кесіп шығатын боламын. Бұл кеспені кез келген тамақ түріне пайдалансаңыздар болады. Мен үнемі лапша жасағанда осы кеспені пайдаланамын. Әрі қарай қуырдаққа мен картошка қосамын, оны қоспауға да болады. Осылай барлығын көбіктеп турап аламын. Және де қайнап тұрған тамақтың үстіне салып, 1-2 минуттай қайнатып, үстіне дайын болған жаңағы кеспелерімізді салып шығатын боламын. Айтпақшы, бұл кеспелерді 1 апта немесе 1 ай бойы холодильникке немесе морозильникке сақтап пайдалана берсеңіздер болады. Осылай барлығын картошка салғаннан кейін артынша осылай кеспелерді де салып, бетін жауып, 20 минуттай пісіріп алатын боламын. Қатты отта 10 минуттай қайнатып, суы тартылғанша, одан кейін тағы да 10 минут баяу отқа қойып, солай пісірсеңіздер толық пісіп шығады. Мүлде уайымдамаңыздар, қамыр мүлде шикі болып қалмайды. Осылай барлығын пісіріп, осылай үйдегілерге ұсындым. Міндетті түрде сіздер жасап көріңіз. Өте дәмді әрі өте тойымды тамақ. Сіздермен болған тәтті рецептер жинағы менің каналыма міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Каналымнан әртүрлі оңай әрі дәмді рецептерді таба аласыз.